елімізге жолбарыстар қайта оралады осы мақсатта аңдардың тіршілік етуі үшін іле балқаш резерваты құрылмақ бұл туралы бүгін ауыл шаруашылығы министрі асқар мырзахметов айтты осыған байланысты министр жолбарыстарды қайта әкелу жөнінде жүзілік жабайы табиғат қорымен меморандумда бекітті бұл бағдарлама әлемдегі жолбарыстар санын 2022 жылға дейін екі есеге көбейту мақсатында жасалған ал оны жүзеге асыруға нидерланды корольдігі 300 000 доллар бөлді жалпы орта азияда жолбарыстар 1940 жылға дейін жоғалған оған себеп экожүйенің бұзылуы мен браконерлік. речь өз жерімізге жолбарысты қайта жерсіндіріп осындай маңызды жобаны іске асыратын алғашқы ел болу біз үшін үлкен мәртебе жолбарыс біздің тарихымызбен байланысты қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері табиғатты қорғау жануарларды сақтап қалу төңірегінде көп жұмыс атқарып келеді қазір әлемде 400 жүз жолбарыс қалды біз осы бағдарлама арқылы жолбарыс популяциясының азаюы мен оларды қорғау бастамасын көтеріп отырмыз қазақстанмен бірге осында күрделі жобаны сәтті жүзеге асыруға ниеттіміз